Қазақстан Ресей стратегиялық серіктестіктің көкжиегі. Дәл осындай атаумен Мәскеудегі Қазақстан елшілігінде екелдің дипломатиялық қарым-қатынасына арналған конференция өтті. Шара республикамыздың тұңғыш президент күніне орай арнайы ұйымдастырылған. Онда жемісті жүзеге асып жатқан жобалар ғана емес, болашақта серіктестік орнатылатын салалар жайы да талқыланды. Сотрудничество между Казахстаном и Россией продолжает развиваться по самому широкому спектру направлений. Әлемде болып жатқан жағдайларға қарамастан, Казахстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынас қашанда тұрақтылығымен ерекшеленеді. Екі ел арасындағы сыйластық, серіктестік, әріптестік ел экономикасының артуына ықпал етіп келеді. АҚШ пен Қытай сынды алып елдердің сауда соғысына қарамастан, тауар айналым көрсеткіші жоғары. 2017 жылы 16 миллиард долларға өзара алыс-беріс жасалса, биылғы жылдың 9 айында көрсеткіш 9%-ға артық орындалды. Жыл соңына дейін тауар айналым 20 миллиард долларды құрайды деген ойдамыз. Союзнические братские отношения между независимыми государствами. Екі тәуелсіз егеменді ел арасындағы қарым-қатынас жыл өткен сайын нығайып келеді. Әлемде болып жатқан түрлі мәселелерге қарамастан бір-бірімізге қолдау көрсетіп келеміз. Халықаралық, еуразиялық алаңдарда екі жақты серіктестігіміз дами береді деген сенімдемін.